Еліміздегі дәрілік заттар нарығында картел анықталды. Мұны монополияға қарсы орган ресми түрде мәлімдеді. Олардың тексерісі кезінде еліміздегі фармацевтикалық компаниялардың өзара ауыз жаласқан әшкерленген. Тендер ұтқан әлгі мекемелер дәрілік заттарды байқауға қатысқан өзге компанияларға үлестіріп беріпті. Медициналық препараттар демдеген мекемелер арасында алматылық кәсіпорын да бар. Олардың бұл әрекеті қалалық соттың шешімімен заңсыз деп танылған. Енді олар 115 миллион теңге көлемінде айыппұл төлейді. Одан бөлек тапқан табыстары түгел тәркеленбек. Еске салайық, даулы компанияға биыл ақпан айында жаңа басшы келген еді. Төраға мекемедегі барлық былықта антимонополиялық органмен бірлесіп анықтап жатыр. Ал өткен айда Еска фармация компаниясы мемлекеттік сатып алу талаптарын бұзған үшін 1 миллиард 300 миллион теңге көлемінде үкіметке айыппұл төлеген болатын. В рамках проведенных проверок нами біз тексеріс кезінде арнайы жоспар құрдық. Осыған дейінгі былықтардың барлығын әшкерілеп жатырмыз. Енді дәрі-дәрмектерді сатып алу мәселесіне келгенде сақ болуды ұғындық. Тендерге электронды түрде қатысамыз. Бұл тәсіл тараптардың барлығына тиімді болады.